өмір баянына арналған біздің сүйікті пайғамбарымыз мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам деген сабақтарымызды одан әрі жалғастырамыз алдыңғы сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның есімдерімен танысуды бастаған болатынбыз және сол сабақта сол сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әл фәтих яғни ашушы яғни ақиқатты адамдарға ашушы аллах тағала ол арқылы бүкіл адамзатқа ақиқатты ашқан пайғамбар нәбию рахма мейірімділіктің пайғамбары деген атын Нәбиу тауба ол тәубенің пайғамбары деген аттарымен есімдерімен танысқан болатынбыз және олардың неге нұсқайтындығын айтқан болатынбыз ал бүгінгі сабағымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямның әл, әл әмин деген атымен танысамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи осы әл әмин деген атпен иә аманатшыл сенімді деген ат яғни ең аманатшыл ең сенімді деген атпен аталуға ең лайықты адам еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қашан еш ешкімге қиянат жасамаған ешқашан біреудің аманатын жеп қойған немесе жасырып қалған емес тіпті меккенің мүшіректері пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламды жек көрсе де бірақ оның әмин екендігін сенімді екендігін аманатшыл екендігін білетін және өздерінің ақшаларын немесе өздерінің заттарын басқа сеніп тапсырып кетуге адам таппайтын пайғамбарымыздай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға тапсырып кететін тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам меккеден оны мүшіректер азапқа ұшыратып оны және оның сахабаларын мединаға көшіп кетуге мәжбүр болғанда ол өзінің орнына мекке қаласына алиді тастап кеткен кезде оған өзіне тапсырылған аманаттарды мүшіриктердің мынау пәлен кісінің нәрсесі мынау пәлен кісінің нәрсесі мынау пәлен деген кісінің аманаты осыларды барлығының иесіне тапсырасың деп тапсырып кет өздеріне зұлымдық жасап жатқан мушректерге қараңдаршы сондықтан да пайғамбарымыз өзі аманатшыл еді және және өзінің сахабаларына да аманатшыл болуды бұйыратын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям саған аманат бергеннің аманатын қайыр деп айтатын және саған қиянат жасағанға қарсы қиянат жасама дейтін ол жер мен көктердің аманаты соған тапсырылған адам өйткені алла тағала оған осы жер бетінің адамдарына қиямет күнге дейін ақиқатты жеткізуді аманат етіп тапсырды және ол сол аманатты толығымен орындады және біз соған куәлік етеміз тіпті құрайыштықтар да кәпір бола тұра оны әмин деп айтатын ол пайғамбарымыз болып келгенге дейін елші болып танылғанға дейін оны әмин дейтін сенімді дейтін оның келесі аты әл башир қуантушы сүйіншілеуші ол адамдарды немен сүйіншіледі ол адамдарды сендер деді адамдарға егер жалғыз аллаһқа құлшылық етсеңдер мына пұттарыңды тастасаңдар маған ілессеңдер аллаһтың елшісіне онда сендер мәңгі сол жерде бақытты болатын жәннатқа кіресіңдер деп жәннатпен сүйіншіледі және ол өзіне бағынғандарды сонымен жәннатпен сүйіншіледі ал өзіне қарсы келетіндерді ол тозақтың отымен азаппен қорқытты ескертті оның тағы бір есімі Сайид уәләдул адам яғни адам баласының мырзасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям мен адам балаларының қиямет күні мырзасы болам деді және бұл мен бұны мақтану үшін айтып жатқан жоқпын деді яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям мақтанудан аулақ адам еді ол өте ұялшақ өте қарапайым өте шыңшыл, адам еді сондықтан да оның өзін өзі жай мақтанып айтуы мүмкін емес бірақ бұл сөзді не үшін айтты ол өзінің дәрежесі дәл сондай болғандықтан яғни оған айтылған сөз аллаһтан түскен уақи ол өзінің ойынан өзінің нәпсісінен өзінің қалауынан іш нәрсе сөйлемеген оған дінде айтылған нәрсенің барлығы аллаһтан оған түсірілген уақие сондықтан да ол мен қиямет күні адам баласының мырзасы боламын деді және бұл мақтаныш үшін емес деді пайғамбарымыз та, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның тағы бір есімі ас сирадж әл мунир сираж деген ол шырақ деген сөз Мү... шырақ жарық беретін шырақ мунир деген сөз нұрлы деген сөз ол не үшін сираж әл мунир яғни жай сираж емес жай шырақ болса одан не келеді одан от шығады ол жарық береді бірақ ол күйдіріп жіберуі мүмкін ал мүнер деген сөз ол күйдірмейтін жандырып жібермейтін бірақ нұр шашып тұратын не шырақ сондықтан да оның діні ол не адамдарға жарықты көрсететін дін оның өзі адамдарға жарықты алып келді бірақ қандай жарықты күйдіріп жібермейтін жеңіл бір құдайшылық дінін алып келді біздің ұстанатын дініміз ең жеңіл дін аллаһтың құлдарына ол аллаһтың құлы абдуллах яғни аллаһқа ерекше құлшылық етумен танылған аллаһтың құлы әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалм өзіне өзі ең керемет сипаттаманы былай деп берді мен мұхаммадпын мен аллахтың құлымын және оның елшісімін және мен аллах мені орнатқан дәрежеден мені адамдар көтеруін қаламаймын деді яғни мен аллахтың құлымын деді мен аллахтың елшісімін деді және бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның ең олы сипаттамасы өйткені аллаһқа құл болу бұл мұсылман үшін мумин үшін аллахқа иман келтірген адам үшін ең жоғары мәртебе және аллахтың алдында да аллах үшін де ол өзінің сүйікті құлдарын құлдарым деп абди де деп атаған пайғамбарымызды менің құлым деп атаған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям өзінің адамгершілік қасиеттері бойынша ең жақсы адам еді сондықтан да аллах тағала ол туралы ala ala деді расында сен өте ұлы мінез құлыққа иесін деді әрі айша анамыз аллах оған разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүйікті әйелі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүйікті досының абу бәкірдің қызы пайғамбарымыздың мінезі туралы оның мінезі құран ет деді яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям мінезі құран дегенді қалай түсінеміз ол құранға сәйкес өмір сүретін құранда не нәрсе оған бұйырылған болса соның барлығын орындайтын құранда не нәрсеге тыйым салынған болса сол тыйымдардың барлығынан тыйылатын құранда не нәрсені алла тағала жақсы көретін болса сол нәрсенің бәрін істейтін нені жек көретін болса соның барлығынан аулақ өзін ұстайтын және құранның ішінде Аллах разы болған нәрсеге ол разы болатын соны сүйетін аллах разы болмайтын жек көретін нәрсені ол да жек көретін міне біз пайғамбарымызға ұқсауымыз үшін не істеуіміз керек екен демек құранға ілесуіміз керек алла тағала бізге құранда не нәрсені істе деп айтты соны істеуіміз керек не нәрсені істемеңдер деп айтты соны істемеуіміз керек алла не нәрсені жек көрсе біз соны жек көруіміз керек алла не нәрсені жақсы көрсе біз соны жақсы көруіміз керек сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның ізіне ілесу ниетіміз болса аллах бізге осыны жеңілдетеді әрі аллах тағаладан бізге осыны жеңілдетуін сұраймыз бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның өнегесіне үлгісіне барынша лайықты түрде ілесуіміз нәсіп етуін сұраймыз сөйтіп оның жәннат бақтарына кіруін سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.